Ассалаумағалейкум достар, бүгін сіздермен осы коробканы жалғауды үйренетін боламыз. Ол үшін біздер бірінші автоматты өшіретін боламыз. Автоматты өзіміз өшірген жағдайда да приборымызбен немесе индикаторымызбен осылай тексеріп алғанымыз жөн. Көріп тұрғандарыңыздай өшті. Кей жерлерде мен өшіріп тексеріп жатқан кезімде сен электрик емессің бе, напряжениемен істей алмайсың ба деген сияқты болады. Бірақ біздер қауіпсіздік ережелеріне мойынсұнуымыз керек. Себебі ол қауіпсіздік ережелері қанмен жазылған деп жатады. Автоматымызды өшіргеннен кейін оның жоғары жағында, міне сізге көрсететін болсам, мындай майда ғана тесік болады. Соған скрипка я болмаса осындай сыммен дәл өстіп өткізіп қойсақ, егер басқа біреу кеп білместен қосып жіберуге болмайды. Немесе астынан ажыратып қойсаңыздар болады. Бұл қауіпсіздік үшін өзіміздің. Ал бастадық. Бұл неге екі коробка қойдыңыз деп жатсаңыздар, мына бір үйіміз, бір комнатамыздікі, ал бұл екінші бөлменікі. Ал мына жерден міне осы сызғанымыз үйдің қабырғасы, стенасы деп алайық. Мынау екінші үйіміздікі, екінші бөлмеміздікі, түсінген боларсыздар. Мен енді бұл жерде ылғи ақ провода алдым. Тапқаным осы болды. Сіздер үйге монтаж жасаған кездеріңізде екі түсті провода алсаңыздар өздеріңізге оңай болады, монтаждағанда шатаспауыңызға болады сонда ғана. Бұл жерде автоматымыздан келіп жатқан міне фаза 0. Бұл жерде фаза 0 бар. Осы екеуіміз фаза 0. Бұл жерде біздер фазаны анықтап алуымыз керек. Ол үшін біздерге мынадай приборымыз, әлде индикатор керек. Индикатор болса табуымызға оңай болады. Біреуін қолымызға, мынадай жоғарысына екеуіне кезек-кезек көргенімізде мына жерде немесе вольт кернеу көрсетіп бастайды. Сонда ғана біздер фаза 0 қайсы екенін біліп алсақ болады. Ал индикатор болса, отвертка индикаторлар болады. Сол болған жағдайда тигізу арқылы біздер анықтап алсақ болады. Ол не үшін керек біздерге анықтап алуымыз? Біздерге включатель лампочкаге қосқан кезде включатель арқылы тек фаза бару керек. Включательден 0 өтіп фаза прямой лампочкамызға барып тұрса, егер ондай светодиод лампочкаларымыз жанып лыпылдап тұруы мүмкін. Ол қауіпсіздік ережесіне де тура келмейді, сондықтан тауып алғанымыз жөн деп ойлаймын. Ал бірінші біздер мына жақты ұмытып тұрамыз. Бірінші осы бөлмеміздің коробкасын бітіріп алғаннан кейін мына бөлмемізге көшетін боламыз. Ол үшін біздер автоматымыздан келе жатқан міне екі провод автоматымыздан тікелей келіп жатыр. Екісі міне розеткіміздікі, тікелей екеуіне қосып қоямыз. Розеткімізге де фаза 0 керек, автоматымыздан да фаза 0 келе жатыр. Біздер бұл жерде фазамызды анықтап алдық. Мынауымыз осы ұстап тұрған проводан фаза болып есептеледі. Оны біздер белгілеп алуымыз үшін қазір мынадай маркер фломастерден пайдаланатын боламын. Ақ болғандықтан адасып кетпеуіміз үшін міне фазаны осылай белгілеп алдым. Мынау нөліміз ақ күйінде тұрыпты. Жоқ қояйын. Ал включателімізге келетін болсақ, фазамыз включателімізге бару керек. Міне фазамызды включательмен қостық. Осы включательге барып жатыр. Қосқанымыздан кейін айналып қайтып кеп міне осы проводамызбен лампочкамызға барып жатыр. Міне бұл лампочкамызбен включателімізді қосатын провода. Бұл жерге басқа еш нәрсе қатырылмайды. Ал екінші патронымыздан келіп жатқан екінші провода нөлімізге тікелей қатады. Бұл жерде түсінген болсаңыздар, 0 автоматтан тікелей кеп патронымызға өтіп жатыр. Ал фаза автоматымыздан келіп, провод арқылы включателімізге барып, айналып кеп кейін барып жатыр. Мына жерде ажыратқан кезімізде свет өшіп, қосқанымызда фаза барып қосылып жанып керек. Қысқа уақыттың ішінде бір коробкамызды бітіріп алдық. Ал енді мына қойған қауіпсіздік үшін қойған сымымызды алып автоматымызды қосатын боламыз. Мінекей қосып көреміз. О. Демек, бір бөлмеміздің монтажы бітті десек те болады. Көрсететін болсам, міне автоматымыздан фаза нөліміз келіп жатыр. Бір проводамыз арқылы тікелей розеткемізден шыққан сым осы автоматымыздан келген сымға жалғанған. Ал включателімізге фазаны алып, фаза қайтып кеп патронымызға барып жатыр, лампочкамызге. Дәл осылай жалғанады. Мен алюмин проводадан пайдаландым. Бұл үй монтажында да алюмин проводадан қолдану рұқсат етілген. Ал мына скруткаларымыз келетін болсақ, осы бір 2 сантиметр соның төңірегінде болған жөн. 2 сантиметрден 5 сантиметрге дейін. Енді сіздің жалғап жатқан сымдарыңыздың көптігіне, кемдігіне байланысты ол өте ұзын 10 сантиметр болып кетпеуі де керек, өте қысқа болып қалмауы да керек. Ал мына проводамыздың мына коробканың ішінде тұратын бөлігі мына егер қиылып қалған жағдайда және бір рет осы жалғауға жетсе болды, өте ұзын қылып мына коробкамызды айналдырып ішіне тастауымыз мүмкін емес, ол стандарттарға тура келмейтін болады. Автоматымызды өшіріп, екінші бөлмемізді монтаждауды бастаймыз. Өзімізге керекті мөлшерде проводы алып аламыз. Мінекей. Мен қысқа-қысқа ғана қылып алып көрсетіп жатырмын сіздерге. Сіздің енді бөлмеңіздің арақашықтығы алыс болуы мүмкін. Соған қарап өзіңіз монтаж жасайтын боласыз. Тек мұқият болыңыз. Құлағымыз кедергі болмаса алып қояйын. Ал және басталды. Бұл жерде қайтадан монтажымыз. Мына жерде екі проводамыз келіп жатыр. Ол автоматымыздан келіп жатқан екі фаза нөлімізге тікелей қатыратын боламыз. Мінекей. Сіздер өз үйлеріңізде жасап жатқан кезіңізде мына қатырып жатқан, скрутка қылып жатқан жерлерімізді мықты қылып қатыруларыңыз керек болады. Сонда біздің жасап жатқан монтажымыз қызбайтын болады. Тұрғандарыңыздай перемычка мына автоматымыздан мына екінші коробкамызға алып келіп алдық. Бұл жерде міне фаза нөліміз осы нөл фаза болып жатыр. Және белгілеп алайын фазаны шатаспауымыз үшін. Міне. Және де дәл бағана түсіндіргенімдей бұл жағы жалғасады. Мына включателіміз, мына розеткамыз. Розеткамызге мына сымы қысқарақ болып қалды, енді оған көңіл бөлмеңіздер. Бұл жерде фазамыз, включателімізге фаза келеді. Фаза келіп қосылған жағдайда патронымызға, лампочкамызға кетеді. Включателден шыққан проводамыз. Ал мына нөліміз тікелей патронға барып тұрады. Нөл әрдайым прямой барып тұрады. Ал мына розеткамыздың екі проводасы тікелей фаза нөл. Дәл осылай жалғанған жағдайда біздің монтажымыз дұрыс болып есептеледі. Мына выключатель келер болсақ, мен бұл жерде қисық терісінен қойған болуым мүмкін, мына жақын болу үшін. Ал үй жағдайында жасағанда автоматқа ұқсап, автомат жоғарыға қосылады, выключатель дәл солай жоғары қарай қосылады, төменге қарай өшіру керек. Сонда дұрыс біздер орналастырған боламыз. Осы жағдайларға да мән бере кетуді ұмытпаңыздар. Ал енді автоматымызды қосып тексеріп көреміз. Мінекей, автоматымызды қосамыз. Бірінші комнатамызды біздер тексеріп болған екен, екінші бөлменікі. Міне, екінші бөлмемізге де жарық келді, тоқ көзіне қосылды. Мына екінші, бірінші бөлме, екінші бөлме. Дәл осылай сіздер үйлеріңізде монтаж жасасаңыздар болады. Ал 4-5 бөлме болатын болса, осы дәл бағана көрсеткенімдей екі перемещикке тастап, содан алып кете бересіздер. Дәл қанша жерге керек болса да. Бастысы осы скруткаларыңызды қатырған кезде мықты қылып қатыруды ұмытпаңыздар. Одан соң изолентамен жақсылап изоляция жасап қою керек. Достар, лайк басып қолдап кетуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар. Келесі видеода жолыққанша аман.